Германияда ең ірі теміржол компаниясының қызметкерлері 9 сағаттық ереуіл жариялады. Бүгінге дейін жалғасатын наразылық акциясында пойыз машинистерімен бірге вагон жол серіктері, инструкторлар және вагондағы мейрамхана даяшылары да жұмысқа шыққан жоқ. Ереуілшілер жалақыны өсіруді, еңбек ету жағдайларын жақсартуды және келесі жылдан бастап жұмыс аптасын 37 сағатқа дейін қысқартуды талап етіп отыр. Бұдан бөлек бүгін елде Люфтганза әуе компаниясының пилоттары да 2 күндік ереуілге шығатынын мәлімдеді.